Соңғы 10 жылда Қазақстан соттары қылмыстық істер бойынша тек 1%-ға жуық айыптаушыларды ақтап шығарған. Бұған құзырлы мекемелерде қалыптасқан кері пікір себеп. Өйткені оларда сотқа жеткен іс қайткен күнде дәлелденіп шығу керек деген жансақ ой қалыптасқан. Бұл туралы Елордада өткен күдікті мен айыпталушы атты форумда айтылды. Шетелдік және отандық білікті мамандар азаматтардың заңды құқықтарын қамтамасыз етуге бағытталған бастамаларды талқылады. Соңғы жылдары құқық қорғау қызметкерлерінің айыпталушыларды азаптау фактілері де жиілеген. 2012 жылы 27 дерек тіркелсе, биылғы жылдың 10 айында 100-ден астам шағым түскен. Сложилось мнение о том, что не вы. Біздің құқық қорғау органдарында ақтау өкімі бұл жұмыстағы ақау деп бағаланады. Бұл әрине дұрыс емес. Мәселен, айыптаққан тергеуші кейде өз шешімдеріне байланып қалады. Азаматтың кінәлі емес екенін біліп қалса да барынша дәлелдеуге тырысады. Себебі оған қол жеткізбесе жазаланады.